Сәлеметсіздер ме? Мен сіздерге өте дәмді әрі сочный болып келетін гүлханым тағамының рецептісін өз рецептіммен жасалу жолын көрсететін боламын. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Менімен бірге видеоның соңына дейін тамашаласаңыздар, мен сіздерге бәрін көрсететін боламын. Алдымен тұзымызды саламын, жұмыртқамызды саламыз. Сосын салқын 200 грамм суымызды құятын боламыз. Кішкене қасықтың көмегімен тұз еріген араластырып аламыз жұмыртқамен қоса. Үстінен елегіштен еленген дайын ұнымызды салып, кішкене қасықпен қозғап, және қолдың көмегімен елеп, қамырымыздың иін қандыратын боламыз. Ие қанған қамырдың үстін майлықпен жауып, 20-30 минутқа тұндырып қоятын боламыз. Міне біздің салмамыз дайын. Бұл жерде мен ет тартқыштан жылқы етін өткіздім. Және қойдың құйрығы, картошка, пияз және капуста бар. Бәрін осылай көргендеріңіздей төртбұрышталып турайсыздар. Капустаны қосқан себебім, капуста өз құнарындағы суын шығара отырып, біздің тағамымызды өте дәмді ететін болады. Өз қалауларыңызша бұрыш, қызыл бұрыш, қара бұрыш және тұз саласыздар. Міне дайын болған қамырымызды екіге, яғни 2 зуалаға бөліп, және үстін майлықпен жауып, 5-10 минутқа қалдырасыздар. Дайын болған қамырымызды алып осылай жая бастаймыз. Тұндырылған қамыр өте әдемі жайылады. Қатты жуанда жіңішкеде қылмайсыздар. Мінекей қамырымыз көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі болып жайылды. Енді міне оқтаудың көмегімен дәл 5 шырмақтың қамырының формасы секілді кесесіздер. Бұл жерде салмамызды бір келгі етіп араластырып аламыз. Листімізді барынша майды жақсылап жағып, дайындап қоямыз. Майды жақсылап жаға беріңіздер, өйткені астына жабысып қалуы мүмкін. Мына жерде тағамымыздың формасына келтірілген қамырымызды жақсылап май жағып дайындаймыз. Үйдегі пісте майын қолдандым. Ешқандай қыздырмайсыздар. Тікелей алып қолдана бересіздер. Міне ішіне салмамызды сала бастадық. Осылай қамырдың бір шетіне саласыздар. Қамырды осылай жауып, екі шетін міндетті түрде басыңыздар. Өйткені салмамыз түсіп кетуі мүмкін. Міне өте әдемі гүл пайда болды. Осылай екі шетін басасыздар. Арасын міндетті түрде май жағыңыздар. Өйткені қамыр жабысып қалуы мүмкін бір-біріне. Мінекей өте әдемі болып шығып жатыр тағамымыз. Осылай дайындалған листімізге бәрін жайғастырасыздар. Бір-біріне жақындатпауларыңыз керек, өйткені жабысып қалады. Мінекей барлық гүлханымыз түйіліп болды. Енді қайнап тұрған суда 45 минутта пісіріп аламыз. Мінекей дайын болды гүлханымыз, көріп тұрғандарыңыздай. Өз қалауларыңызша айранмен немесе салатпен дастарханға ұсынсаңыздар болады. Менің каналыма тіркеліп қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Менімен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Сіздермен болған Мақпал.